Су мәселесі түркістандықтарды да алаңдатып отыр. Шардара су қоймасындағы судың деңгейі күннен күнге төмендеп барады. Салдарынан 30 мыңнан аса халық ауыз сусыз қаламыз ба деп алаңдайды. Себебі шағын шаһардағы тұрғындарға тіршілік нәрі су қоймасынан тазартылып беріледі. 2 жыл бұрын Өзбекстан мен Қырғызстаннан келетін судың деңгейі 10 есе азайып, құбырларға су жетпей қалған еді. Ол кезде көпқабатты үйлерге су тасымалданып, жекелеген үйлердің тұрғындары тіршілік нәрін сатып алуға мәжбүр болған. Айнұр Әбілғасымқызының материалы. Шардара қаласының тұрғыны Тоқсанбай Бердібеков қазір су қоймасындағы судың азайып бара жатқанын айтып дабыл қағып жүр. Себебі ол 2 жыл бұрын сусыз қалған қаланың жағдайын жақсы біледі. Сондықтан өзекті мәселені осы бастан қолға алу керек. Тіршілік нәрінің тапшылығына таяу уақыт қалды, дейді ол. Қазір өлі төшікке жақындап қалды, 1 миллиард өлі төшікке соған жақындап қалды, 1 миллиардтан 80 болып қалды. Сол ертең бірер аптада жәнде өлі төшікке жететін болса, шадыра халқы су ала алмай қалады. Аралдар пайда болып жатыр әр жерден. Ертең бұдан да төмендейтін болса, тағы да аралдар пайда болады, су барынша азайып кетеді, лайқа болып кетеді. Алып қоймадағы судың таяздығы қалаға су таратушы мекеменің мамандарын да алаңдатып отыр. Судың көлемі құбырлардан да төмен түсіп кеткен жағдайда шұғыл шараларға көшпек. Себебі судың көлемі азайып кетсе, қоймаларға су жиналмай қалады. Сондықтан тіршілік нәрін таситын көліктерді дайындап, ертерек қамданып қойыпты. Егер жанда 400-ге, 500-400-ге түскен кезде ол ішуге жарамсыз болады. Ол кезде істен сапасы өте төмен дейді. Ол кезде тура осылай жалғаса берген жағдайда біз оған 30 су таситын водовоз көліктері бар. Ол енді әрқайсы 5 кубтан болғанның өзінде 150 куб суды тасымалдап беруге мүмкіндігіміз бар енді. Ал суға жауапты қазсушар мекемесінің басшылығы Шардара су қоймасының сыйымдылығы 5 миллиард 200 миллион текше метр болса, қазіргі судың көлемі 5 есе аз жиналып тұрған жеткізді. Яғни қоймада жалпы 21% су көлемі бар көрінеді. Бірақ алаңдауға негіз жоқ деп жұртты сабырға шақырды. Көршілермен келіссөздер жүргізіп, шектік деңгейге жеткізбеудің амалдарын жасап жатырмыз, дейді. Біздің қазір вегетация кезеңі бітіп жатыр. Нарын Сырдария каскадының бойында біздің 3 мемлекет отыр. Осы қазіргі Тәжікстан, одан төмен Өзбекстан бар, жоғарыда тағы Қырғызстан мемлекеті. Сол вегетацияның кезеңіне бітуіне сәйкес бізде мына 42 айында судың мөлшері көбейді деген болжамымыз бар. Суға жауаптылар сондай-ақ Тәжікстан мен Өзбекстан, Қырғызстан мемлекеттеріне мамандар барып, ортақ келісім жасалғанын атап өтті. Соның нәтижесінде алдағы 42 айында судың мөлшері көбейеді деген болжам жасалуда. Өзекті мәселе су ресурстары комитеті мен экология министрінің қатаң қадағалауына да алынғанын айтады. Сондықтан Шардараның халқы ауыз судан тарықпайды деп сендіріп отыр. Айнұр Әбілқасымқызы, Еркін Оразбаев, Қазақстан ұлттық арнасы, Түркістан облысынан.